Саламу алейкум, құрметті жамағат, эфирде жаңалық бар, студияда Жүкәлан Руслан. Озан күлледе болған эмағанау жаңалық бар үшінен қысқа айтамыз. Қарачай Черкесияның мақтаулы культура құлықшысы, журналист, жазучу талай кітапны авторы Хапчалан үсіпні жашы Мәмет жашаудан кеттен. Туған жері бізіне ем айру жерлеріні бері бау, чүчғұрла, бүгілікте милеті бізіне атын айттырған қатлар бізіне қазырлайдыла. Қобан районы Николаев кәйліні больницасында ауруғалдыға саулықларын баққамбыла бірге коронавирустан вакцинация ішіні бардырадыла. Қиын күнде волонтерлы ауруғалдыға қартлаға болушып, етіп адамлаға ұлы разылық табадыла. Озған айық күн Анаваны байрам күллерін бітоу республикада белгіледілі. Республиканың башысы Анаваны байрам күллері алғышлай көп жылы сөзлі айтты. Дүнияны тұтырғысыз анала, сабилені әрі ұқалеге үреті, ата жұртларын туған жерлерін сүйдіре саулығызыны, аямай жүрек жылығызыны бересіз, сау болығыз дейді. Бітоуда бұйыл бізіне республикада аналықны мақтау биналына 26 көп сабили анаты иншілі болғандыла, аланы барысына да саулық әселікте жейбіз. Бұшу қапар. Халқыбызны белгілі ұланы Қарачай Черкесияның мақтаулы журналисті, жазуучу, көп жылланы жүгіті яғыны районыны радиосыны редакторы болып ішлеп тұрған Хапчаван үсіпні жашы Мәмет жашаудан кетті. Жәндетлі болсын. Әнісінен халқы ештен ұзымырат қапар айтады. Қарачай Черкесияның мақтаулы культура құлықшысы, журналисті, жазучу, бүтө жашауын милеті бізіне жашау болымынан хапар жазып, радио бұл айтып, газетлерде жазып тұрған белгілі журналист Хапчалан Юсуфны жашы Мәмет жашаудан кетті. Аны құру жүгет аяғында болып қалмай, башқа жердеді да иги таны еділі. Ол фермалада, сабан түзледі, заводлада ішлеген адамланы кеслері қиыллары бұла ұлы жетішімлеге жетіп, қырал ордерлі біле сауғалаға тыйыншылы болғалан үсінден жаза еді. Адамлан арасында сыйы ұлы еді. Кесі ішіні бек сүйгені ше, ішлеген жігер адамланда бек сүйе еді. Бірінші статьям 1957 жыл сентябрда шыққан еді. Ма аннан бері газет оқуыла біле болды, жашауымы таусып бара ма қарт болып. Таман жазғалай тұрама. Аны оқымасам болмай ма. Аллай бір сүймекілігім барды. Сонра қар кімді менше болырла деп дегалас етеме, алай босала деп. Телевизни, денивизни, біз кәсіпі тұтмасақ, кім тұтарық, кіші де тұтарық тұлды. Ана айтқаным, ол жалыларына әйс бөлірге дегалас еттерлі келген ма. Мәмет кесіні ішін бері жұртымызға қайтып келгеннен сора, Гүрілді өк школда ұстаз болып башлағанды. Сабилені арта жұртларын сүйерге үрете еді. Аны үсінден Назмула, Хапарла да жаза еді. Аны бірінші кітабы «Ишчі қолла» деп аталған оқушыланы қолына түшеді. Аннан сора «Мені насыбым», «Жашауыма разы ма», дағы да башқа кітапла шығадыла. Мәмет деген сағатта мен Мәмет Юсупович деп ең бірінші ұстазым есіме түшеді. Мәмет мені бірінші ұстазымды. Көпле біле де болмазла 8 мүтті жылыны ұстазлық іште ішіліп тұрғанды. Елде Жөгіте Яғы районы, Гүрілдеуік ескі елінде, анда 8 жылық школчық бар еді. Ол школчықны ал башланған бөлмесі, енші мекен болып еліні бір қиырында тұрып етті, мен әрі жүрейім. Қолтығыма да харифлені алып, бірінші оқу дәрісін алып, бісімілі деп, школыны босағасынан атлағанымда, ең бірінші көрген ұстазым, аннан сонра ал класлада бір 2-3 жыл есе де, Мәмет Юсупович оқты еді. Көзімде кім Мәмет деген сағатты есіме түссе де мен Мәмет Юсупович ұстазым деп ол ұстаз заманы көзіме көрініп қалады. Шығармашылықла күрешкен адам бар есе, аны шығармашылық сыпатын, хүнерін, пақмұсын ашықлау маллай ол қалыда жазылған шығармалары Мәметіне көп жылданы ұмытылмай барлық лай. Жашау деген көзіні қысып ачқаншады, дәучен еді Хапчаланы Мәмет. Ала кертілікні сөзлері ділі. Ол аны кесіні жашау жолы бұласына ғанды. Бүгін ол арабыздан кеткені бізні халыққа ұлы қоранчыды. Жұмышақ көлі, халал жүреклі чамға, нақырдаға да бек ұста жашыбыз Хапчаланы Мәметіне аты өсіп келген жаш төліге үлгіді. Халкечлені Зумрат Бердилан Расул, жаңылықла.
Бүтөн куралыбызда кепик биздин республикада коронавирус ауга каршы вакцинация эттирүү токтоосуз барады. Кобан районунун Николаевская элинде орун алган больницада да бул ишке улуу эс бөлөдүлө. Андан бул сюжетибизге карагыз. Николаевка элдерттеден берди талай элге караган больница ишлейди. Былайда адамла саулукларына каратырча, иги врачылабла медицина колукчула бардыла. Алага башчылык эткен, терең билими болгон Хубилян Рашидди. Коронавирус ауруган адамланы бери жаттырмагалыкка, мунда керекли анализлерин этедиле. Адамла кеслери разылыкларга келип, ауруга каршычы прививка да эттиредиле. Куда республиканы эмести, кайдан Прикубанский район. Прикубанский район... Ол статистика бар да, ауруганла көп. Ну бизде алай затны алай этебиз. Адам температура тетсе, температурасы болуп, ол бизге участковый терапевтке скорыйге билдирген этелле. О заманда скорый була бизне байда ишлеген. Ковидный ауруан лабла, да, ишлегенде участковый терапевт, медсестра, барып мазокларын алалла. Мазок алып, ол положительный болса, назначение этап, алада үйде, ала это, изоляция дейли, да, ала үйде тұрып, хаманда аланы жоқлап, КТД етерледі өпкесіне затқа. Аңын көрі бұл нәсті оны контролда тұтып тұралы. Көп адам қайдан жұқта ешілемеген де, да, үйде тұрғанла. Келіп вакцинироватыстерге көзіміз қарайды деп келелі. Былайға қарнесіде жарашқан больницаға бүті Кобан районы әллерінден ауруғалла келіп жатадыла. Улу іш сынамы болған доктор Рашидке сау бол дей, бүсіреу әті жүрек разылықларын білдіріп кетеділе. Аллах да болсын, разы жашыққа, көп жашасын, бек разы ба. Аллах тапқан баламдан башқа көмне бір Аллах. Алай сабит Аллах. Иге қарай мұды? Иге қарай бәтті, бізанса башқалы жерлі да бар. Аллах саулық бөлсін, Аллах көп жашау бөлсін, бек аламат қарайла. Қайдағына мақтап алай тұралла. Жашыққа бек аламат мақтайла. Ауруну баққан алай тынчы түлді. Доқтурну жұмышақ ару сөйлешкені да ауруну бағады. Аллай ару тілі ішіне толу берілген доқтурланы береді Рашид. Халкешлені Зумрат Бердилан Расул жаңылықла. Бағал жамағат, енді сізіне реклама қарарға шақыра бұзаннан сора берулер бізіні бардырлық біз. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем в розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15%. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Продается действующий хозяйственный магазин по адресу город Черкесск, улица Ставропольская, 75. Общая площадь 800 квадратных метров. Цена 40 миллионов рублей плюс стоимость товара. Торг уместен. Обращаться по телефону 8 988 100 9009. Открываем свои лица, чтобы вы открыли нам свое сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате.
Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов. Аллабызда күлледе волонтерланы халқыла арасы байрам күллериді. Алла жашлауда қызланы бізне республиканы ішінде де барды организация бары. Аллаға жаш адамла қошылып, кесер азылықлар бұла болушылық өткелдей турадыла. Әні сүнден бұл сюжеті бізді қапар айтабыз. 5 жылдан артықтың ішлейді кесер азылығы бұла волонтер болып байрам ұқланы Юрин жашы Руслан. Ол көп жерде де болғанды. Болушылық еткен ішлері үшін Руслан республиканың парламентінің башқа министерстволардан мақтау грамоталыға, сауғалыға тыйышты болғанды. Сөз үшін территория милосердия деген болушылық берген организация бұла бірге Сақат Сабилені интернатына башқа болушылық керекті жаш адамлыға, ауруғалыға, бүгінлікте да пандемияның көзінде қартлыға керекті аш-су пакетлерін елтіп бергелей тұрады. Руслан Сәзашла республикамызда көп тілі. Ала да кестерді қолларына келгенше болушадыла. Русланда жүрегі ауырғалыға, қиылыққа түшіп тұрғалыға болушса, жүрегі қуанады. Аланы беттері жарғаларын, қуанғаларын көрсе, Руслан да қуанады. Я познакомился вот с этим мальчиком и пришел в фонд в марте 2018 года, вот провел ему благотворительный концерт. Вот так началась моя трудовая волонтерская деятельность. Потом я уже провел 7 благотворительных концертов для детей, там сирот, детей-инвалидов республики. Ну, когда я вижу таких детей, у меня душа болит. Для меня самая главная награда – это радость. Вот таких детей помогаю всем. Я благодарен депутату Народного собрания Кубанову Расулу Микеровичу, вице-президенту фонда Кийкову Артуру Башировичу, который, ну, как-то вот так, я с ними познакомился и пришел к ним в фонд и начал работать уже на протяжении 5 лет. Вот такая у меня волонтерская работа. К Международному дню инвалида, к Международному дню защиты детей 2 раза в год стараюсь проводить мероприятия детям. Но сейчас из-за коронавируса только акции вот собираюсь 1 декабря. Подари игрушки детям. Дети радуются, когда я к ним прихожу. Вот это вот моя работа на протяжении 5 лет. Дети очень радуются, когда я прихожу, когда угощением привозим, когда там подарки им привозим. Вот правительство нашей республики меня награждает. Спасибо им большое. Для меня самая главная награда – это, конечно, радость детей. Мне деньги особо не интересуют. Просто хочу помогать. Когда у них на душе хорошо, и мне хорошо. Стараюсь помогать, делать добрые дела. Люди уходят, а дела живут. Внести свою лепту хочу, пока есть возможность. Біздің мүлетті ішінде оңсызға, қарусызға болушылық беріп, қатер еткен, бұрыннан келген әдетті.
жаш адамларына булай ишке кошулганлары милletimizге сый мактау келтиреди. Ийгиликке ашкылыкка чакырады. Биз да байрам укланы русларына жоклашып келген байрамда алгышлайбыз. Саулык эселлик тежейбиз. Сени келигиң сакталганлыгы да сен куан челтесе, аланын жүрөктөрүн жашоого учундураса. Сау бол. Төтөл Ахмат Урумов Ислам жаңылыкла. Карачай Черкесия ичинде жаган милletлерин бириктирген шоклук жолуну бекиткен культураны кулдукчулары поэтлер жазуучуладыла. Аваны бири Ногай халкынын поэти Карачай Черкесиянын мактаулуу тележурналисти Сидахметова Фариданын юбилей кубанчын Махачкалада белгиледили. Анын үстүнөн бул сюжетти бизде. Халктардын арасында шоклукну, бирикмектикти бекитүүдө культураны адамдары кесилерине улуу үлүшлөрүн кошадылар. Алла Карачай Черкесиянын халк поэти мактаулу журналисти Аллай кызланы бири Сидахметова Феридеди. Фахмулу кызны жазуу иши да журналистикага байламлы болган себепле кесини милletин жашоон көргүзүүдө көбүшөткенди. Аны була калбай Назмула да жаза, Карачай Ногай халкынын тилдеринде айрып сүйлөшө билди. Бул күндө Фариданы юбилей кубанчын Дагыстанда, Махачкала шаарында эткендили. Андан келгенден соң биз аңа түбөп хабар сордук. Фарида, мен сени алгышлайбы. Юбилейиңла. Сен көп назмула жазаса, чыгармачылык менен күрөшөсө, телевиденияда да иштейсе, мабыкүлөдө Дагыстанга барып, улуу театрда сүйлөшүп келгенсе, сени калай түбөтүлө аны үстүнөн бир айтсаң бизге. Дагыстанга, Дагыстандын бас каласы Махачкалага барып келдим. Онда бир үкөн мекан бар. Расул Гамзатов әлді үйонлаған поэзиядың театры деп айтылады. Ол бек ярасықлы мекан. Бізде Карачай Черкес Республикада өкінішке ондай меканлар жоқ. Анда мені Дагыстанның Язушылар Союзының басшысы Мамет Ахмедов қош көріп алды. Театрдың директоры Елена Гарунова. Ем бізім Ноғай халқының белгілі язушысы, Дагыстанның халқ язушысы Бике Колунчакова. Ол бұл кешілікті әзірлеген еді. Бірнеше ай сонымен кәріліп жүрген. Күнді осал болған себімнен әдемлер келер мекен деп те қайғырдым. Ама со Дағыстанда яшайтан түрлі районларынан, Бабайурт районынан, Ноғай районынан, Ставрополь крайының мілет мәдениет автономиясы, Махачкалада яшайтан елдасларым, әйелім көшәлдің сүретші елдасылары келділер. Бәріне де бүгін үйкен разылғымды білдіремін. Ноғай халқ саз алатылар оркестрінің ершылары, саз алатшылары келіп, менім сөздеріме жазылған ерларды ерладылар. Бек елі елғыс болды. Көбіншісі со менім яратушылғым ақында. Менің со көшірулерім. Ноғай әдәбиятында едіге эпосын көшіргенімді, орта өмірлерді яшаған Ноғай шайырларды, ақынларды орыс тіліне көшіргеніме бек жоғары белгі берділер. Ама бек әру, бек ярық, бек елі кешілік болды. Соның үшінде бек сүйінемін, сөйтіпті үйкен сүйінішпен артыма туған еріме қайттым. Фериде, ма арт көзі десен көп жазаса, жаңы кітапларда шығарғанса, о кітапларыңда не затыны айтырға іздейсе? Соңғы заманларда бүтін дөміні 10-15 жыл бойында шайыр бұ дүнияға не зат үшін келген, не мәнемен келген, ол халқына не зат айтпаға керек, ол халқының яшауы. Міні бүгінгі ойлар, сен яшауға қайтып қарайсың, сен не зат етпе болақсың бүгінде. Еміні әдемлердің көңілерін төмен етпей, олардың көңілерін ярық етпей шалсамын. Аз ерлаймыз, аз күлеміз. Яшауда себеплер аз күлмеді, ерламады, ойнамады. Не десе, бек қиын яшау бүгінгі заманда. Ама шайыр өзінің асарларымын әдемлердің яшауын ярық етпей керек. Соның үшін сол философия ойларға бағысланған диатлауларды язамын соң ойларды. Фарида, сен радиода да, телевидениеде да көп жылдан ишлейсе, мабу кесиген ишиңде
артык табек не затка улы эспелесе. Бизим бүгүнгү заманда эңди бас маселебиз о тилди саклау. Сол икон маселеге, сол затка биз бек икон эс беремиз ар яктан да. Балаларды тилге үйрөтүү, олар айылды сөйлөсүндөр деп. Ногай маданиятын саклау, адабиятын саклау, окуп билгенлери, бир-бирисин менен айкасып билгенлери, не десе балалар телефондар менен нелер менен ар бири өзүнүн телефонуна карап, бир-бирисин менен ойнамайдылар, айкаспайдылар, сөйлөшпөйдылар. Оларга сол затты аңлатпаа керек. Ата-аналарга да айтабыз, сону аңлатабыз. Балалар менен тууган тилде сөйлөңүз деп, ана тилде сөйлөңүз деп. Эң бас кулугумуз сол бүгүнкү убакта. Юбилейиң менен алгышлаймын да бир кере. Көп жылдарын жаша. Улуу жетишимге тежейми, чыгармачылык ишинде назмуларың да, жырларың да халк бек сүйүп тыңдайды. Саңа да мен улуу саулык эселик тежейми, тынчтык, рахаттык издейми. Насыпты Аллах саңа берсин. Туган жерибиздин айрыу жерлеринин бири Балчочкурлада бүгүнлүк да милдетибиздин атын айттырган кантларыбызды азырлайды. Анысынан бу сюжетибизди карагыз. Балчочкурла айрыу болгонлар менен калмай, саулай дүйнөдөн келген туристтерге милдетибиздин тарыхын көргөзгөн билдирген жерди. Булайда Карачай милдет кантларыбызды, жаңгыларыбызды, саут-сабабызды дагы да көп затты көрүүгө болду. Чучкурланын тамадасы Боташланы Муса халкын сүйгөн, аны жашоосуна кайгырган адам болгон бери келген эле угунак аңларга болду. Мыса биздин республикада кой саудайдын дүйнөдө дерчады эмари жерлени биреди. Балчучкурла мындан алгач өзүнчө түгөн эткен талай зат кайдан коранчыла болгон эле бүгүнлүктө баягы караймада болгондо жарашкан. Биз кафе күгүнтө аны эттик, быйыл уже нече бир 5-6 ай болот иштегели. Сонра башында 11 номерде турабыз эле, люкс болу люкс деп мажал номерле. Сонра бир айдан бир кичи мезгилде да турабыз, байда территориябызда иштейбиз деп этебиз. Быйыл да 100,000 адам келген деди алай. Балчучкурланы сөзчү маблайыны бул комплексни ийгилигинеди милletni тарихин, адетин, адебин көргүстүргө күрөшөсүз. Сиз куруп кайдам эттикте чыгып эттикте кеттик деген ча болмайын. Айранны күнүнө тез, башка түрлү байрамга тез аны булак калмайын. Кайдам ачып маблайда милletni тарихин көрүүчөдү. Аңга жок кошулган. Музей турабызда Карача айырбазда. Милlet ар жакка келген алайда ачка да алмайбыз, келели карайлы. Жай күндө бир 1000 адам күндө келе болот. Карайлы сонра айда атыбыз бар, коюбуз бар, эшикле бар. Алайда ремонт зат эткенбиз, а так кошмайбыз. Аны сүмө тарихинисинен капара айтыш адам болгон. Адам да бар да байда келген адамдарга сонра неме барды? Кабин вот деген санаторийден келгенлерге алар да тилеселе барып капар айтабыз. Сонра энте бир игиси булайыны хантларыбыз да Карачай хантлы деп аны да бул келген туристтерге бул Карачай хантлар деп билдирген эдес. Биз малайда жазып турабыз. Менюда да немеде да Карачай бал, сокта жүрмө, Карачай кычыла беребиз. Бактайлы немете эле ичиликте игиси Карачай кой болсо, жашыраак кой болсо ичиликте эмиги. Бизде эттен ийгиби эт болмаз деп турам бул дүйнөдө. Хар жыл сайын дегенче Балчочкурлада талай жаңы зат кошулады. Быйыл да конак үйлө ишлене турат, чайный дворик ачылганда туристтер солурча таптыкла этиле турадылар. Балчочкурлада көп сейир зат барды. Адетибиз, адебибиз, тарыхыбызды көргүзгөн затла, алай болсо да арт көзүүдө чайный дворик деп параламат затна ачкандыла. Булайда балхамдан башлап, варениядан башлап кагыт, кыйма, карачай халволаны көрүүгө болду. Көрүгүз эле келди ва келигиз, карагыз. Мындан ары муратыбыз калай? Мындан ары эки жыл эмете албай турган. Могу этнокомплекс Алан шаарына эте туруп токтогон кентте бул пожар зат болгондо күйгөндө. Эми саат аны иштейт да келе жылга бул заманга аны ийет деп турабыз.
Пандемияны қадарынан бал чүшкірлада бардыру жарықлық ішіле тоқтағандылы. Алая, Аллах айтса, ол ауруда кетіп, бұрынча ішіле қызу барыла деп ішанабыз. Женкізденімі Дина Бердилан Расул, жаңылықла, Гетче Карачай район. Бағалы қараучыла, біз мұны бачаңелы қуаны болшайбыз. Сізінің өңерді 17 сағат 15 минута болық берілерімізге қарарға шақырамыз. Сау қалығыз, бізден көрешейік. Республиканы ичинде бүгүн Тамлада хава болун бек жаумлуду. Жаңгырны ахыры карга бурулукту. Аны себепли күндүз 2-3 градус жылык болса да, кече 2-4 градуска дери төбөн түшөрүктү. Тау районунда да жаңгыр жаларыкты. Күндүз орто тергөө бүлө 5-6 градус жылык сакланса да, кече 6-7 градуска дери төбөн түшүп бузлатыракты. Черкесск шаарында бүгүн Тамлада кар катыш жаңгыр жаларыкты. Кечеле да суыктула, 2-4 градусқа дәрі төбен түшерікті. МЧС-ны қолықчылары таулаға солырға барғаланы, жолла бұзылауық болғаны себепле сақлыққа чақырадыла.